Мемлекет тарапынан қаржыландыру тоқтағалы бері Қостанай жылқы зауытының жағдайы құлдырай бастады. Біраз жыл жүргізілген жаңғырту жұмыстары да тұралап қалды. Ал шаруашылығы министрлігіне қарасты кәсіпорында кезінде 300-ден астам жылқы болған. Бүгінде 3-тен 1 қалды. Қостанай жылқысының қазіргі жағдайы туралы тілші репортажы. Қостанайдағы қазақ тұлпары жылқы зауытының іргетасы 1880 жылдары қаланған. Сол кездері де мұнда асыл тұқымды жылқы алу жұмыстары жүргізілген. Салт жегінде Қостанай тұқымын бекіту туралы қаулы да бар. 2000 жылдан зауытта спорттық бағыттағы қазақ қазанатын жетілдіру жұмыстары басталды. Іріктеліп, сұрыпталып, ағылшын, араб және жергілікті жылқыны будандастыру арқылы қыл құйрықты тұлпардың жаңа түрі алынды. Негізі Қостанай жылқы күрең қасқа алып келеді. Олар алысқа шыдамды, ол аяқтары мықты, нелері сіңірлері жуанда болып келеді. Сосын тұяқтарды мықты болып келеді бұлардың. Бұл жүріске де жақсы, алысқа да барады, 120-ға да шабады бұлардың негізі. 10 жыл бұрын жылқы зауытын мемлекет тарапынан қаржыландыру тоқтады. Содан бері селекциялық жұмыс жөнді жүрмеді. Кәсіпорын базасында елімізде бірегей иммуногенетикалық биотехникалық зертханалар мен жасанды ұрықтандыруға арналған қондырғылар бар. Осының бәрі бүгінде қаңырап тұр. Жұмысшылар да бірнеше айдан бері жалақы алмаған. Жалпы осы жылдар ішінде Қостанай жылқы тұқымы өзіне шын берілген жандардың анта жігерінің арқасында сақталып қалды. Қазір қалған 92 бас жылқыны қыстан аман алып шықсақ игі деп отыр. Единственная порода наша, обидно за нее. Отандық бірегей жылқы тұқымын сақтап қалу ұрпақ алдында парызымыз деп білемін. Жоқтан бар жасап, соған тырысып жатырмыз. Өз күшімізбен жем шөбін дайындап, қора қопсысын жамап жасқа алдық. Спорттық бағытта бір жылқының күтім бағымына жылына 1 миллион теңгеден астам қаржы қажет. Мемлекет қолдауын оны іске асыру мүмкін емес. Ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің форумында мемлекет басшысы Қостанай жылқысы жойылып кетудің сәл алдында тұрғанын айтып, оның саны мен сапасын арттыруды міндеттеген болатын. Заңға енгізілген өзгерістерге байланысты енді жылқыны асылдандыру бағытындағы селекция, күтіп бағу шығындары субсидияланады. Ғылым институттар соның нормативін, сосын ана критерий дейді, ана соның бізге ана ұсыну керек рекомендация ретінде. Соның әзірлеу бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Жоспарланып жұмыс атқарылатын не ғой, енді ол ана селекциялық жұмыстар мен Қазақстан бойынша Қостанай тұқымы қанша бар, соны санау жұмыстары кезінде 300 басқа дейін болған дейді ғой. Енді соған жақындасақ дұрыс болар еді. Ел президенті сондай-ақ үкіметке жылқы шаруашылығы институтын құруды тапсырды. Алдағы 5 жылдың ішінде асыл тұқымды жылқы үлесін 6-7%-ке көбейту жоспарланып отыр. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, 24 кезет.